Наурыз мерекесі жалғасуда. Қаламыздағы ұлттық құндылықтарды насихаттаушы белсенділердің ұйымдастыруымен Наурыз шапати өтті. Жаңа жыл мерекесіне арналған кеш шаһарымыздағы ВОК мейрамханасында тойланды. Наурыз думанына қарағандылықтармен қатар елордадан келген қонақтар да қатысты. Кештің көркін елімізге танымал эстрада әншісі Қарақат Әбілдина кіргізді. Кеншілер шахарында өткен Наурыз патиге алыстан арт терлетіп келген қонақтардың бірі Гүлшат Еставлет. Қандасымыз дүбірлі тойға Франция астанасы Париж қаласынан арнай жеткен. Сөзінше әкесі кезінде Қазақстаннан Түркияға көшіп кеткен. Сонда түрік қызымен шаңырақ көтерген. Гүлшат 11 жасқа толғанда отбасы мен Францияға қоныс аударғандығын айтады. Отбасы мүшелері үнемі қазақша сөйлегендіктен ана тілімді біліп өстім дейді. Алайда Қарағандыға келгенде қазақша білмейтіндермен тіл табыса алмады. Осы Наурыз мерекесіне әдейі Қазақстанға қонаққа келдім. Наурыз мерекесі керемет, әдемі мереке екен. Әдемі байрам. Байрамымыз құтты болсын. Түгелдеріңізде бақыт тілеймін, жақсылық тілеймін. Түгелдеріңіз аман болыңыз. Түгеліміз өз Наурызымызды құрметтейік. Дастырларымызды құрметтейік. Өзіміздің қазақ тіліні құрметтейік деп айтамын. Сіздерге үлкен рахмет. Мерекелік шараға келген қонақтарға кен дастархан жайылып, елімізге танымал әнші Қарақат Әбілдина ән шырқап өнерін көрсетті. Ал көзін жауын алған, мұмбыралған бишілер думанды кешінің көркін одан бетер аша түсті. Қонақтарға мерекелік көңіл күй сыйлаған Алтын Той ұлттық құндылыққа негізделген агенттік. Салтанатты шараның негізгі мақсаты Наурыз мейрамын мәртебесін арттырып, мерекеге деген сыйластық пен құрметті күшейту дейді кеш ұйымдастырушыларының бірі Алтын Каникар. Бұл ұйымның құрылғанына биыл 5 жыл толады. Құрамында 40-қа жуық мүше бар. Бүгінде атаулы агенттіктің филиалдары бірнеше қалада жұмыс жасауда. Енді Аллаға шүкір, халық жақсы жиналып жатыр. 200-ге жуық қонақ шақырылған. Қазіргі таңда біздің қаламыздағы ең мықты мейрамхана ВОК-тың аспазшылары тағы да екі дастархан қосып жанталасып, қонақ күтеміз деп бәйек болып жатқан жағдайымыз бар. Бүгін біздің мерекемізге шашбауымызды көтеріп келіп отырған қазақстандық танымал дизайнер Гүлнар Қасым, тележүргізуші ерке қыздарыңыз Нұрбигүл Сағындық қызы келіп отыр. Және көп деген қазақстандық отандық дизайнерлердің ұстазы Лаура Базарбековна келіп отыр. Наурыз шапатиге шамамен 200-ге жуық қонақ келді. Олардың арасында түрлі ойындар ойнатылып, бағалы сыйлықтар тарту етілді. Есте қаларлық үлкен шарада отандық дизайнерлердің жаңа маусымға арналған киім үлгілері де көрермен назарына ұсынылды. Айнұр Бекжанқызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.